Баршаңызға сәлем. Менің YouTube каналыма қош келдіңіздер. Бүгін өте дәмді тағам макароны по-флотски дайындайтын боламыз. Достар, каналға жазылып қоюды ұмытпаңыздар. Тағамның құрамы төменде видеодан кейін описаниеде берілетін болады. Бір пиязды алып, майдалап тураймыз. Табаны қыздырамыз. 3 ас қасық өсімдік майын құямыз. Пияз қуырылғаннан кейін үстіне фаршты саламыз. Пияз бен фаршты дайын болғанша 10 минут қуырамыз. Бір ас қасық тұз саламыз. Татымына қарай бұрыштаймыз. Екі ас қасық томат пастасын саламыз. Барлығын жақсылап араластырып, тағы да 3 минутқа бұқтырып қоямыз. Бір литр салқын су құямыз. Татымына қарай итальянский травы приправасын қосамыз. Отты қаттырақ қойып, 3 минут қайнатамыз. Рожки макаронымызды дайындайық. Ыдысымыз 150 грамм. Олай болса, үстіне 450 грамм. Макарон қысқанда барлығы 650-ді көрсету керек. Макаронды салып, оны жақсылап араластырамыз. Жақсылап араластырып алғаннан кейін, табаның астындағы отты көтеріп, қайнағанын күтеміз. Арасында араластырып тұрамыз, және макаронды табаның қақпағын жауып, орташа отта бұқтырамыз. Тағы да бір-екі рет араластырып, макарон дайын болғанша қақпағын жауып бұқтырамыз. Он бес минуттан кейін тағы да бір рет араластырып, табаның астын отын өшіреміз. Қақпағын жауып, 5 минутқа қойып қоямыз. Мінекей бүгінгі макароны по-флотски тағамымыз дайын болды. Тарелкеге салып, дастарханға бере беруге болады.
Бүгінгі менің рецептімен дайындалған макароны по-флотски тағамын үйден міндетті түрде жасап көріңіздер. Әсіресе кешкі асқа тез әрі оңай дайын болатын тағамның түрі өте дәмді шығады. Бетін көкшеппен әрлесеңіздер болады. Сондай-ақ сәбіз салатпен қосып берсеңіздер, екеуінің дәмі өте жақсы үйлеседі. Баршаңызға астарыңыз дәмді болсын.